Кім лайк басады, Құдай тағала сол лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандарды ештеңе айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Америкадан жағымды жаңалық. ақш өкіметі көптен күттірген санкциясын Грузияның басшысына салды. Бұның қазаққа не қатысы бар дейсіз ғой? Демек, бұрынғы Ресейдің артқы ауласының бірі болып саналған Грузияның қазіргі билеушісіне, әсіре ресейшіл, әсіре путиншіл Грузия арманы партиясының жетекшісіне санкция салынғаны ертең Назарбаев, Тоқаев кландарына да ақштың санкция салуы мүмкін деген үмітті ұялатады. Қазақтар түңілмеу керексіздер. Мынау Грузияда дәл қазір өте үлкен халықтық толқу болып тұр. Грузиндер Ресейдің, Советтің сасық диктатуралық өмірінен бас тартып, еуропалық демократиялық өмірге бет бұрамыз деді. Олар Еуроп одаққа қосылмақшы да. Сөйтіп келіссөздер жүрген, сөйтсе қазіргі билеушілер алдыда келіссөзді тоқтатамыз, ақалай көкалай деді. Неге? Анау жаңағы Бидзина Иванишвили деген ол әсіре путиншіл неме. Ол сол Грузияның жаңағы минерал суында, жүзім шарабында, анау шұрым-бұрымында сол Ресейге сатып жүріп байған, өзі Путинмен тым жақсы қарым-қатынаста, Грузия арманы дейтін партияны құрушылардың бірі ма, төрағасы ма сондай адам. Жалпы бір бүйрегі Москваға жабысып қалған. Енді ойлаңыздар, Назарбаевтың да Тоқаевтың да нағыз ресейшіл, нағыз орысқұл екендігін жұрт біледі. Ал Грузияда осындай үлкен толқу болып тұр. Халық деген қайтпайды, қақаған аязда мұздай суық су шашып, көзден жас ағызатын оқтар атып, неше түрлі жаныштау болып жатса да халық қайтпай ереуілде отыр. Енді Америка дәл осы сәтте бейтарап қалып қойған болатын. Адамды түңілдіретіні, Америка грузиндерге не таңдау жасайсың, өздерің біліңдер дегендей бейтарап қалған. Ақыры сол көптен күткізген санкция салынды. Енді ойлап отырсақ, орыстар Сириядан айырылды. Сирияда қаншама алып әскери базалар болғанына қарамастан, суасты сүңгуір кемелер, атом сүңгуір кемелер болғанына қарамастан, МиГ-29 бомбалаушы жойғыш ұшақтар болғанына қарамастан, танктер болғанына қарамастан, мотоцикл мініп қолына қарапайым пулемет мылтық алған Аббасиядан жеңіліп қалды. Ойлашы, орыстар Сириядан айырылды. Сирия, Орта Шығыс Азия, Еуропа, Африка үшқұрлыққа ықпал етіп отырған ел. Осы жерде енді анау Совет кезінен ықпалын жүргізіп, халықаралық энергия, мұнай, газ тасымалын бақылап отырған орыстар енді аямай жеңілді, оңбай жеңілді, масқара болып жеңілді, қан жоса болып тұрып жеңілді, тасталқан болып жеңілді. Бұл деген сөз өте үлкен саяси, тарихи, геосаяси оқиға. Бұл тіпті дүниежүзілік екінші соғыстағы аса ірі үлкен тарихи бетбұрыс болған оқиғалар сияқты оқиға. Енді қазір қарасаңыздар, орыстың екінші иті бар. Ол Йемен хуситтері. Қазір оларға да шабуыл жасалып жатыр. Англия, Америка бір жағынан, Сауди Арабия менен Араб бірлескен әмірлі бір жағынан. Егер Йемен хуситтері тасталқан болып жойылатын болса, онда Орыс, Қытай, Иранның үш жақты иті болып тұрған Йемен хуситтерінің өзінің жойылуы Орыс үшін алғанда, және Қытай үшін, Иран үшін алғанда үлкен соқ. Қамастың өзі үңгірді Қытайға қаздырады. Қамастың өзі Иранда дайындалады. Ақшаны Қытай береді. Анау парапландары, жеңіл типтегі қарулары, бүкіл дайындықтарын Қытайдан алады. Қаруды Орыстан алады. Қамастың үш тірегі Иран, Қытай, Орыс. Енді Хезболласы ол да тасталқан болып жатыр. Хезболла да Орыс пен Қытайдың, Иранның итеді. Башар Асад міне быт-шыт болды. Енді қарап отырсаңыздар, Орыс өстіп әлсіреп тұрғанда, Грузияның мына оңбаған тербақпа тирандары Орысқа қарай қайта жабысып қалды ғой.
Неге Грузияның халқы Еуроодаққа қосыламыз дейді, ал Грузияның қазіргі билеуші тобы мынау миллиардері орыстан айырылғысы келмейді. Себебі егер еуропалық әділдік, еуропалық теңдік орнаса, жаңағы бейшара миллиардер бола алмайды ғой. Себебі әділдік теңдік болған кезде оның монополиясына жол жоқ болады. Әділдік теңдік болған кезде ол салық тапсыруға міндетті болады. Әділдік теңдік болған кезде оның отандық ұлттық мүддені сата отырып, Путиннің саяси сасық арманы үшін орысқа сатыла отырып, соның есебінен баюына жол қойылмайды. Көрдіңіздер ма? Бізде әділдік теңдік болмағандықтан Құлыбаев миллиардер. Бізде әділдік теңдік болмағандықтан Қайрат Сатыбалды миллиардер. Бізде әділдік теңдік, демократия, ашықтық, жариялық болмағандықтан Назарбаевтың бүкіл туысы отбасы миллиардер. Көріңіздерші, егер Құлыбаев, Дариға, Динара, Сатыбалды ғайраты бар, Назарбаевың бар, мына сүмелек қанішер тирандар, егер Еуропада, Америкада өмір сүрген болса, бұлар миллиардер болмақ түгілі миллионер де бола алмас еді. Ұрлықты, арам ниетменен суық қолдылықты бастаған сәттен тұтқындалып, өмірлер түрмеде өтуші еді. Өмірлер түрмеде өтетіндер еді. Көрдіңіздер ма? Бұлар сол Ресейдің тапсырмасын орындап, Путинге жағып, КГБ-ның фильтрінен өтіп, Москваның адал құлы болғандығынан миллиардер болып отыр. Және халықты жаныштап, қазақ халқына несіп болған байлықты ұрлап, оны Путинге беріп, өздері шетінен кеміріп, жеп, шетелге тасып, қымқырып, жымқырып, содан байып отыр. Тек қана сергек камерасының өзі Құлыбаевты биыл 2024 жылы міне 2 есе байытып жіберген. Тек қана сергек камерасы. Сіздің әр жолғы төлеген штрафыңыз Құлыбаевтың қалтасына түседі. Құлыбаев та, оның қатыны Назарбаевтың қызы да міне осы сергек камерамен байып отыр. Анау әлгі утилизбормен байып отыр. Бүкіл қазақ халқының қасіретінен байып отыр. Енді қараңыздар, міне Грузияны билеген Грузия арманы және анау оның төрағасының істеп отырған тірлігінің мәні мен мағынасы осында. Неге Тоқаев ескертусіз оғат деді қазақтарға, орыстың адал құлы болғандығынан? Оған қазақтың қырылған өлгені маңызды емес, тағын сақтағаны маңызды. Неге Назарбаев Жаңаөзенде қазаққа оқ атты? Оған тағын сақтап қалу керек. Қазақтың қанын теспей сору керек. Сондықтан қазақтар, торықпаңыздар, міне бір жақсылық келе жатыр. Ресейді айналдыра соғу басталды. Міне Украинаның өзінде олар жеңіліске ұшырап жатыр. Украина міне адамзат тарихындағы ең бірінші дрондық соғысты бастады. Міне судағы аквадрон бірінші Украинада іске қосылды. Міне қазір адамзат тарихында бірінші құрлықта жүретін роботтардың соғысқа кірісуі басталды. Міне роботтық танктер іске қосылды, миналар тазалау, мина орнатуды роботтарға істетіп жатыр. Бұның барлығы міне қазір Украина дүниедегі ең қуатты әскери дамыған елге айналып жатыр. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі шықпаған технологияның біразы Украинада іске асып жатыр. Украина қазір өзінің 2 түрлі зымыранын жасап шықты. 15 мың долларлық 200 километрге ұшатын арзан зымырандар арқылы ол алдыңғы шепте анау орыстармен соғысып жатқан майданда орыстарды күйрететіндей соққы жасап шығуы мүмкін. Қазір оның алысаралты зымырандар бар. Оның зымыранменен дронның ортасынан жасап шыққан заттары бар. Өте көп тапқырлықтары бар. Енді тіпті оған атом қаруын жасау мүмкіндігі де беріліп қалу бек мүмкін. Ал егер шынында солай болатын болса, біз орыстың артқауласы болып отыра береміз бе? Қазақтарда көтерілуі керек. Мынау Назарбаев, Тоқаев, Құлыбаев және оның айналасындағы кландарды, мынау бүкіл қазақтың қанын теспей сорып отырған 1000 отбасының көзін жойсақ, сол 1000 отбасының бүкіл қазақты бақытсыз қылып отырғандығын бүкіл қазақ түсінсе, онда 20 миллион қазақ бірден бақытты баяшатты болады. Назарбаевты тұтас кланымен, Құлыбаевты тұтас кланымен,
Тоқаевты тұтас айналасындағы кланымен, бүкіл министрлермен, депутаттармен, облыс әкімдерімен, аудандық полиция, прокуратура, КМБ-нің бастықтарымен, бүкіл мына биліктің құрылымдарында отырған, мына сәбет сасыған, орыс тәрбиесін көрген ұлт жауларын түбірімен көзін құрту арқылы ғана 20 миллион қазақ ғасырлардан бері аңсаған шынайы азаттыққа және еркіндікке қол жеткізеді. Ал бұлардың көзін құртпай, тамырымен, тұқым тұқиянымен құртпай, қазақтарда ешқашан жақсылық болмайды. Мына Тоқаев деген Құдайдың қарғысы жауған адам, бұл лағнеттелген адам. Бұл келгелі қазақ апаттан көз ашқан жоқ, штрафтан көз ашқан жоқ. Қазір Қазақстанды штрафстан дейді. Неге? Аттап бассаң штраф. Қазақтардың рухын жаншып, сындырып, таптап, еңсесін түсіріп, мүжіп, үркітіп, қорқытып ұстап отыру үшін штраф салады. Қазір әрбір қазақ азаматы, анау Ресейдегі әрбір Ресей азаматы салған штрафтан бірденге 100 есе артық штраф салады. Штраф төлейді екенбіз. Осының барлығы айналып келгенде халықты үрейлендіріп, қорқытып ұстау ғана. Қазақтар, ояныңыздар, мына зұлымдардың, мына залымдардың көзін құртпай, жақсылыққа жетпейсіздер. Сосын осы залымдарға қызмет істеп жатқан, мына осы залымдардың өмірін ұзартумен айналысып жатқандарды, дін тонын жамылған мына лағнеті, мұнафиқ шайтандардың жалған үгіт насихатына сенбеңіздер. Ел аман, жұрт тыныш болсын деушілердің дені көпшілігі, ел аман, жұрт тыныш болсын деу арқылы мына билеуші, қанаушы топтың өмірін ұзартып жатыр. Олар елдің амандығын тілеп жатқан жоқ, мына билеушілердің амандығын тілейді. Ел деген бөлек, билеуші деген бөлек. Қазір қазақ халқы мүлде бөлек, мына қазақтың үкіметі бөлек. Қазақ халқы қияметке дейін кем дегенде мәңгілік, мынау үкімет уақыттық. Әрбір қазақ өзінің қазағын, отанын, елін, мемлекетін сүйеді. Мемлекетті сүю, отанды сүю дегенменен билікті сүю деген екеуі екі бөлек. Мен қазағымды сүйем, қазақ отанымды сүйем, қазақ мемлекетімді сүйем. Бірақ мен мына қанаушы, қансорғыш, орысқұл, мәскеушіл билікті ешқашан сүймеймін де. Осының анық-қанығын білейік. Сосын мынау дін тонын жамылған мұнафиқ лағнетлер, ел аман, жұрт тыныш болсын, саясаттан нең бар, қатын бала шағаңды бақ деу арқылы сен құлдықта, жоқшылықта, кедейшілікте қор болып өмір сүр, қиналып өмір сүр. Қызың жезөкше, ұлың қаңғып шетелде жүрсін, мына қоғамда барлық әділетсіздік қаптасын, сен саясатқа кірме дейді. Ол деген не деген сөз? Бұлар қанды теспей сора берсін, бұлар ұрлай берсін, бұлар жырлай берсін, сен тек сол қатын бала шағыңмен ғана айналыс дейді. Осылардың барлық айналып келгенде мына лағнеті, мына қазақтың сор болған лағнетті билеуші таптың асыранды иттері, солардың ит аяғынан жуын ішіп отырғандар. Сондықтан олардың бір екі ауыз хадис сүресіне алданып қалмаңыздар. Алданып қалмаңыздар. Мынау лағнеті Перғауынның заманда ақиқат Мұса пайғамбар жақта болды. Мұса алейкум ассаламның артынан ерушілер сол кезде Алланың шапағатына ілесушілер болды. Сол заманда Перғауынның маңында білімді, ақылды адамдар болмады ма? Перғауынның Құдай еместігін білетін адамдар болмады ма? Болды. Бірақ олар Перғауынға қызмет жасады. Кім Мұсаның артынан ілесті, солар Алланың нығметіне, рақымына бөленді. Ал Перғауынның Құдай еместігін біле тұра, әділетсіздігін біле тұра, оның зұлымдығын біле тұра, соған қызмет жасаушылар бәрібір Перғауынмен бірге Алланың қарғысына қалды. Сондықтан қазақтар мына билікке жұмыс істеп жүргендердің барлығы билікпен бірге. Олардың айтқан уағыздары оларды Құдайдың алдында құтқара алмайды. Олардың жасап жүрген, біз халықты арақкештіктен, анадан минадан тиіп жүрміз, халықты дінге шақырып жүрміз деген сөздер өздерін алдайды. Анығында олар Перғауынға қызмет істеп жүрген ғұламалармен бірдей. Ал нағыз құтқарылушы болам десең, Алланың шапағатына бөлем десең, екі дүниеде де Алланың мейіріміне бөленем десең, мына зұлым жүйемен күрес. Неге? Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам бірінші Аббасинер, бірінші саясаткер болды. Сол замандағы Меккенің мүшрик билеушілеріне қарсы тұрды. Аббасинер ме? Аббасинер. Шетелге кетті ме? Шетелге кетті.
О заманда Мекке бөлек ел, Медине бөлек ел болды. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам ақиқатты тарату үшін Меккеде тұра алмағанда, өміріне қауіп төнгенде Мединеге көшуге мәжбүр болды. Міне соны хижра дейді. Хижра деп сөйтіп шетел кетті. Көрдіңіздер ме? Билік иелері о кісімен ымыраға келгісі келді. О кісі ымыраласпады. Билік иелері ақшамен арбағысы келді. О кісі арбалған жоқ. Ақиқат үшін күресті. Ең соңында өз отанын қолына алды. Алланың пайғамбары Иса алейхиссалам да сол замандағы ең қуатты империя Рим империясымен алысты. Саясат па? Саясат. Аппасия ма? Аппасия. Мұса алейхиссалам да сол замандағы ең қуатты империя Перғауынның империясымен алысты. Сондықтан мынау саясаттан нең бар дейтін мұнафиқтердің сөзіне алданбаңыздар. Сіз ойламаңыз, мен саясатқа кірмеймін, қоғамда болып жатқан зұлымдықтарға көзімді жұма қараймын, Құдай құлақ берсе де естімеген сеймін, Құдай көз берсе де көрмеген сеймін, Құдай ми берсе де ойланмаған сеймін. Сөйтіп мен тек өз бетіме құлшылық жасап, саясатқа кірмеймін, саясатта нем бар деп, Құдайдың рахымына бөлінем деп ойлама. Бұндай ойлау сенің жүрегіңде мұнафиқтықтың белгісі бар екендігінің белгісі. Мұнафиқ болсаң мәңгілік тозаққа кетесің. Ал саған Құдай ақты айыратын білім берді ме? Ақ пен қараны айыра аласың ба? Онда сен қоғамдағы зұлымдықтың үлкенімен де кішісімен де алысуға міндеттісің. Неге? Айналаңдағы барлық әділетсіздік, зұлымдық Құдайдың саған берген сынағы. Саған ақиқат жетті ма? Жетті. Енді неге аққа жақ, қараға қарсы болмайсың? Сондықтан мынау Қазақстандағы жүрегі жұмсақ, екі дүниеде бақытты өмір сүргісі келетін таза, тақуа мұсылмандарға айтам. Мынау биліктің жуындысын ішіп семірген, мына лағнетлердің үгіт насихатына алданушы болмаңдар. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы. Және бұл уағызымды, үгітімді таратыңыздар. Айналайын қазақтар, мынау Қанішер Назарбаев орнатқан жүйемен, Қанішер Тоқаев орнатқан жүйемен күресіп, қазақ жерінде бір әділетті, тыныш, бейбіт бір мемлекет орнатайықшы. Қазақ қоғамында бір тыныштық болсыншы. Жұмыс істеймін деп қаңғып шетелге асқан азаматтарымыз қайтып келсінші. Мына қазақ қоғамының басынан бақайшығына дейін кең тарап кеткен әділетсіздік, зұлымдық, жезөкшелік, педофилдік, кісі өлтіру, нақақ жала, нақақ сот, түрмедегі, армиядағы зорлық, зомбылық, осының барлығын аяқтатайықшы. Қазір Қазақстан нақақ кісі өлтіруден әлемде бірінші орынға шықты. Қазір Қазақстан педофилдердің санының көптігінен әлемде бірінші орынға шықты. Қазір Қазақстан армиядағы зорлық, зомбылықтан, адам өлімінен бірінші орынға шықты. Қазір Қазақстан жастардың өз-өзіне қол жұмсауынан, осы арам өлімнен, арам суицидтен дүниеде бірінші орынға шықты. Қазақстан түрмедегі жыныстық зорлық, зомбылықтан әлемде бірінші орында. Қазақстан жеткіншек ұл балалар менен жеткіншек қыз балаларға жасалатын педофилдіктен әлемде бірінші орынға шықты. Қазақстан отбасындағы зорлық, зомбылықтан әлемде бірінші орынға шықты. Қазақстан отбасындағы кикілжіңнен, адам өлімі болудан дүниеде алдыңғы орынға шықты. Әйелдердің, балалардың құқы тапталудан Қазақстан әлемде алдыңғы орынға шықты. Қазақстан енді параның беретін саны жағынан, параның көлемі жағынан бірінші орынға шықты. Қазақстан дүниедегі белгісіз қаржы шетелге аударылатын дүниедегі ең бірінші мемлекетке айналды. Қазақстан дүниеде ең кең территорияда ең аз халық жасайтын және үйсіз жасайтын таңғажайып ел. Қазақстан дүниеде мұнайдың, газдың запасы бойынша 4-ші және 5-ші орында, бірақ мұнай мен газдың қызығын тек билеуші тапқана көретін, халқы кедейшіліктің ең төменгі сызығында жанталасқан ең бейшара елге айналды. Қазақтар, бізде Сауд Арабия, Кувейт, Катар, Бахрейн сияқты, Араб бірлескен әмірлігі сияқты, Дубайдағы шейхтары сияқты, Абу-Дабидағы, Шаржадағы шейхтары сияқты бақытты баяшатты өмір сүре алмаймыз ба? Сүре аламыз. Ол үшін елімізде әділдік орнау керек. Қазақтың байлығын бейне жеті әкесінен мұраға қалғандай басып қалған Назарбаевты, Тоқаевты, Құлыбаевты, кландарды тас-талқан қылмайынша бізде ешқашан жақсы өмір болмайды, әділдік, теңдік болмайды. Бұл
Байлықты біздің ата-бабамыз қорғап қалған. Оны Назарбаев, Тоқаев, Құлыбаевтардың ата-бабалары оларға мұраға қалтырған емес. Ол байлық олардікі емес, сенікі. Сенің онда үлесің бар. Сен Құдай саған несіп қылған сол үлесіңді Құдайдың ақиқаты үшін, Құдайдың разылығы үшін сұра, қақта, өз құқыңды қорға. Құдай саған берген байлықты сен басқаға берсең, сен Құдайдың өзі кешпейді. Күрес, қазағым. Жақсы өмір үшін, екі әлемде бақытты баяшатты өмір сүру үшін. Мынау қорлықтан, мынау барлық күнәға толған қазақ қоғамынан құтылу үшін. Аттап бассаң зина, аттап бассаң жезөкше, аттап бассаң пара, аттап бассаң күнә, аттап бассаң былық. Мына қараңғы түнекке батқан қазақ қоғамынан азаттыққа шығу үшін күрес, қазағым. Құрметпен, Серікжан Піләшұлы.